Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Ғазиза Мұхамеджанова. Жердің және табиғи ресурстардың иесі халық. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осы норманы Конституцияда бір жола бекіту керек деді. Сондай-ақ бұл мәселе алдағы уақытта мүлдем талқыланбау қажет екенін айтты. Сол себепті негізгі заңның 6-шы бабына дереу өзгеріс енгізуді тапсырды. Ел арасында жердің иесі халық, қойнаудан алынып жатқан байлық та халыққа тиесілі деген түсінік жиі айтылады. Президент осыны заңмен бекітуді ұсынып отыр. Сосын Ақордада өткен жиында президенттің өкілеттігін қысқарту, парламент пен мәслихаттың қызметін күшейту, азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын мықтап қорғау сынды мәселелер талқыланды. Елде көкөніс арзандауға тиіс. Себебі өңірлердегі ірі сауда орындары оңтүстіктің көкөнісі мен жемісін делдалсыз тікелей сатып алатын болады. Түркістан облысында ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеевтің қатысуымен өткен республикалық семинарда облыс әкімдіктерді осындай меморандумға қол қойды. Мамандар Түркістан облысы республика халқын ерте пісетін картоп, пияз, сәбіз, қырыққабатпен қамтамасыз етуге мүмкіндігі мол екенін айтып отыр. Семинарда егістен сөреге дейін деп аталған жоба аясында өнімді жеткізу, тауар өндірушілерді қолдау, бағаны тұрақтандыру, ауыл шаруашылығындағы жаңа технологиялар мәселелері талқыланды. Кеңеске келгендер жергілікті дихандардың жетістіктері мен тәжірибесін көрді. Қазір өзіміз көріп отырып, ертепсетін өнімдер келіп жатыр, картопты да келіп жатыр. Соны енді өңірлердің бәрдері дұрыстап, контрактқа отырып, тездетіп, тұтыншыларға жеткізу. Ауыл шаруашылықтағы тауар өндірушілер сол келісілген бағамен өткізеді. Бұл біріншіден тұтыншыларға сол баға күрт өспей, қолайлы бағамен тұтыншыларға жеткізуге мүмкіншілік туындырып жатыр. Иә, қамданған қапы қалмайды. Дәл қазір осы азық-түлік мәселесі әлем бойынша өткір тұр. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша Йеменде жасы 5-ке толмаған 538 мың бала аш құрсақ жүр. Халықаралық қауымдастық наурызда жоспарланған 4 миллиардтың орнына тек 1 миллиард 300 миллион долларға ғана қол жеткізген. Сарапшылар Йемендегі азық-түлік дағдарысын шешу үшін бұл қаражат мүлде жеткіліксіз дейді. Ал қайырымдылық ұйымдары мұндағы 2 айға жарияланған бейбіт мерзім пайдаланып, қолдан келген көмегін жасап жатыр. Норвегиялық босқындар кеңесі бір ғана Хаджда провинциясында 12 мың тұрғынға азық-түлік киім-кешек үлестірген. Бұл елде билік пен оппозициялық хуситтер арасындағы 7 жылдан бергі соғыс ел экономикасын әбден күйретіп, миллиондаған адамды қаңғыртып жіберді. Жағдай өте ауыр. Азаматтық соғыс 8 жылға аяқ басып барады. Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік бағдарламасы осы елдегі 30 миллион халықтың 15 миллионын қамтуы керек. Екі айға оғатпау режимінің жариялануы үлкен мүмкіндік деп сенеміз. Осы мерзім ішінде гуманитарлық операцияларды іске асырып алу керек. Тездету қажет. Уақыт жылдам өтіп жатыр. Оңтүстік Африка Республикасында тасқын кезінде опат болғандардың саны 448-ге жетті. Аймақта лай көшкіні жүріп, бірнеше елді мекенде жолдар мен инфрақұрылымдың тасталқаны шықты. Үйден көбі жөндеуге жарамайды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша табиғат апатынан 16 мыңнан астам үй қирап, 116 мың адам зардап шеккен. Қазір мұндағы жұрт жарықсыз және ауыз сусыз отыр. Мамандар Дурбан қаласындағы жоғалғандарды іздестіріп жатыр. Қалпына келтіру жұмыстары 10 мыңнан астам сарбаз тартты. Аймаққа азық-түлік пен қажетті заттар жеткізіліп жатыр. Босния мен Герцеговинада жер сілкінді. Бір адам мерт болып, тағы 2 тұрғын жарақат алған. Үшеуі де бір отбасының мүшелері. Жүздеген адам баспанасын тастап кетуге мәжбүр. Бірнеше ғимарат қираған. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, зілзаланың эпиорталығы Мост-Ар қаласы. 42 шақырым қашықтықта болған. Мамандардың айтуынша, жер асты дүмпулері Хорватия, Сербия, Черногорияда да сезілген. Азық-түлік жетіспеу себебі бір есептен құрғақшылыққа байланысты. Америкалық ғалымдар осыны ескертіп, климат өзгерісіне қарсы тиімді әдіс ойлап тапты. Яғни көп жылдық шөптің алып мискантус деп аталатын түрін өсіріп, күннің жылынуын 1 градусқа төмендетуге болатынын дәлелдеді. Зерттеуді Мэриленд университетінің ғалымдары жүргізген. Бұл өсімдіктің сабағы мен жасыл жапырақтары бамбукке ұқсас. Ең бастысы аймақтағы температураның төмендеп, ылғалды көбейтеді. Оның үстіне жаңбыр шақыратын қасиеті де бар секілді.
Қылмысты болып, арнайы тізімде тұрғандардың қолына электронды білезік тағылады. Бұл арқылы сотталғандарды бақылап, жүріп тұрғанын білуге болады. Яғни, қайта қылмысқа бармау үшін керек. Инспекторлар оларды арнайы планшеттер арқылы бақылап отырады. Егер сотты болған азамат жаза өтеу тәртібін бұзған немесе білезікті өздігінен шешуге тырысқан жағдайда дабыл белгісі қосылады. Пробация тізімінде тұрған бір-екі ескерту алса, бірден қолына білезік тағылады. Түркістан облысы мен Шымкент қаласындағы қылмыстық атқару жүйесі департаментіне осындай 91 электрондық бақылау құрылғысы жеткізілді. Оның 49-ы мегаполистегі 4 ауданға, қалғаны облыстағы 16 пробация бөлімшесіне таратылған. Қазір таңда Түркістан қаласында есепте тұрған 6 азаматқа электронды браслет тағылды. Оның екеуі педофил, біреуі шарт түрде мерзімінің сынақ мерзімі ұзартылған азаматтар, үшеуі бас бостандығынан шектеу жазасына сотты болған азаматтарға тағылды. Әрқайсысына жеке инспекторлар тағайындалған. Жол жөндеу кезіндегі олқылықтарды шенеуніктер білуге тиіс. Өскемендік мамандар осындай курстан өтеді. Өйткені құрылыс кезінде технологиялық талаптарды ескермейтіндер көп. Жұмысты қабылдап алатындардың бұдан хабары аз. Мәселен, қазір мұндағы Космический және Мостовая көшесіндегі жөндеу жұмыстары жарты жолдан тоқтап қалған. Мердігер компания ірі түйіршекті асфальт бетонның орнына ұсағын сала салған. Бірақ мәселе мердігерде емес екен. Жұмыстың қалай атқарылатыны не қолданылатыны ескерілмеген. Енді осындай кемшіліктерді болдырмау үшін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі оқыту семинарын ұйымдастырады. Сөйтіп шенеуніктер жол активтері ұлттық сала орталығының базасында жол жөндеудің қыр-сырын үйренеді. Мы можем подсказать, что біз оларға қандай қажетті материалдың жетпей тұрғанын, қайсысының артық екенін айтып бере аламыз. Ондай жайттарды анықтайтын құрал жабдықтарымыз бар. Я думаю, во всех районах. Жол құрылыс саласындағы білікті мамандар барлық аудандарда тапшы. Біздің бөлімде мысалы бір ғана кадр бар. Сондықтан осындай семинарлардың жиі өткені дұрыс. Сонда тапсырыс кезінде нақты талап қоя аламыз. Қазақстандық ғалым Өркен Мамырбаев қазақ тіліндегі дауыстық хабарламаларды танып, мәтінге ауыстыратын технология ойлап тапты. Оның осы өнер табысы шетелдік компанияларды да таң қалдырып отыр. Қазірдің өзінде Қазақ АСР деп аталатын жоба мессенджерлердің бірінде чат-бот ретінде жұмыс істейді. Тың жоба туралы әріптесім Дариға Ташенова баяндасын. Өркен Мамырбаев өзінің ғылыми зерттеулерін қазақ тілін дамытып, оны заман талабына сай қолдануға бағыттаған. Отандық ғалым әзірлеген жоба дыбыстық хабарламаларды танып қана қоймай, мәтінге айналдырады. Бұл құрылғы бір мезетте екі дауысты ажыратып, мәтінді автоматты түрде екі арнаға түсіреді. Өнертабыс белгілі нидерландтық компания мамандарының назарынан тыс қалмады. Олар бұл өнімді тағы жетілдіруге ұсыныс жасады. Алдағы уақытта шетелдік кәсіпорын бұл жүйені өзінің технология Мен докторантураға түскенде осы бағытта жұмыс істеу туралы ойға келдім. Түрлі елге барып, осы тәрізде жобалармен таныстым. Қазір бұл жүйе дауысты хабарламалардың 60%-ын таниды. Мұнымен тоқтап қалмаймын. Жобаны әлі де жалғастырам. Алдағы уақытта технологияны тағы бір қатар мессенджерлерге енгізу жоспарда бар. Айта кетерлігі, жаңа жүйе еліміздің білім және ғылым министрлігінің гранттық қаражатына жүзеге асқан. Ол үшін 2018 жылы Өркен Мамырбаевтың зерттеу тобына 54 миллион теңге берілген. Қазіргі таңда да 21-23 жылдарға арналған гранттық қаржыландыру аясында бұл ғылыми ұйымның қызметкерлері осы жобаның жаңағы одан ары қарай жалғастырып қаржыландыру бізден алған болатын, сол жобаны жүзеге асыруда. Оның тақырыбына тоқтала кетсем, IT саласына кішкене тоже осыған жақын, оған 75 миллионға жуық қаражат бөлінген болатын. Қазір жауапты ведомствоның қаражаты есебінен мыңнан астам тың жоба жүзеге асып жатыр. Олар коронавирусқа қарсы препараттар, гуманитарлық зерттеу, шикізатты өңдеу, IT салаларын қамтиды. Бұл мақсаттарға 88 миллиард теңге бөлінген. Дариға Ташенова, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Дабыл өрт сөндірушілердің жедел қимылы, қызыл ала техника. Әрнеге құмар сәбидің көбі құтқарушы болсам деп армандайды. Үш жасқа енді толатын Әлтайырдың да бала қиялы осындай. Атырау облысының өрт сөндірушілері кішкентайдың көңілін қимай, өздермен бірге бір күн жұмысқа алып барды.
Көп қабатты үйдің терезесінен арнайы сатымен кірген өрт сөндіруші ағалары Әлтайырды қиында жауапты жұмыстың жай жапсарымен іш жүзінде таныстырды. Сәби қиялының шындыққа айналғанын тілшімізде көріп қайтты. Шұғыл жеткен екі өрт сөндіру көлігінен түскен құтқарушылар жедел саты қойып көп қабатты үйдің терезесіне өрмеледі. Ол кезде алаңсыз ойнап отырған Әлтайыр таныс табылды естіп терезеге ұмтылған. Қарсалдан талай күн түсіне кірген нағыз өрт сөндіруші шыға келгенде үрейленіп қалды. Дегенмен бүлдіршін әкесімен бірге құтқару сатысымен төменге түсті. Әрі қарай бала қиялына қанат бітірген көріністер жалғасты. Үйдегі ойыншықтардың бәрін пожарный. Не деймін, ұнайды өзіне. Басқа ешқандай машина керек жоқ, ойын бәрі пожартушы. Бірден болса су алып келіп шашады. Өте жақсы өтті, өте керемет. Балаларға осындай сыйлық сыйлаватсыздар. Не деймін, осындай шаралар көбейе берсін. Наоборот, бала деген ұмтылады осындайға. Әлтайырдың әкесі ағаш шебер, ал анасы театрда қызмет істейді екен. Яғни құтқарушылар қызметіне мүлде қатысы жоқ. Дегенмен балалардың талпынысын құптап төтеншеліктерге өздері өтінішпен шыққан. Әлтайырға ұнағаны өрт сөндіру процесі болды. Ол бұған дейін құтқарушылардың көлігін көшеде кездестіргенімен осындай әрекет үстінде көрмепті. Бүгінгі экскурсия сәби санасында мәңгі сақталары анық. Сегодня мы рады знакомству с трехлетним Альтаиром. Біз Альтаирмен танысқанымызға қуаныштымыз. Біздің мамандыққа деген қызығушылығы керемет екен. Сол себепті бүгінгі күнімізді осы болашақ патриотымызға арнауды ұйғардық. Ата-анасына рахмет. Баланың бетінен қақпай бізбен кездесуге мүмкіндік жасаған. Тағылымға толы таныстыру соңында кішкентай патриотқа тек өрт сөндіру көліктерінен тұратын ойыншықтар жиынтығы табыс етілді. Кішкентай Әлтайырдың құлшынысын қолдаған төтенше жағдай қызметкерлері өрт сөндіру мекемелеріне енді мектеп оқушылардың экскурсияларын ұйымдастыруды қолға алмақ. Арыстан Бекен, Жамантай Матенов, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау. Осы уақытқа келіп түскен ақпарат легі тамам. Аман сау болыңыздар.